SQL арқылы жою командасын қалай жазуға болады? Әдетте бізде қандай программа болсын, сол жерде деректер тұрады. Қолданушының деректері. Ол қажет емес болған жағдайда біз оны жоямыз. Мысалға, қазіргі жағдайда мына жерде сатып алушылар тұр. Неактуальный болатын болса, біз бұл жерден кез келген жазбаны жоя аламыз. Ол үшін біз бірінші delete деп жазамыз. Бұл жерде барлығы ағылшынша сөздер өте простой. Delete from. Именно ненің ішінен жою керек. Customers дейміз және айталық where мына жерде санын байқап отырыңыз, 91 деп тұр. Қазіргі жағдайда біз үшінші полияны жойып жіберейік. Where customer ID тең болады 3-ке. Customer ID 3-ке тең болады және соны жояды. Іске қосамыз және мына жерде міне бір жолақ жойылды. Customers дегенді басамыз, сонда жағдайда байқап отырғанымыздай міне 90 запис қалды, 91 емес, 1-2, міне үшінші міне жоқ. Жою командасын осылай орындасақ болады. Бұл біздің жазғанымыз өте простой түрі, біреуін емес, біз барлығын жоя аламыз. Ол үшін біз delete from customers дейміз. Окей, бах, мына жерде міне 90-ның ештеңесі жоқ. Қайтадан қалпына келтірейік барлығын жұмыс жасау үшін. Енді бұл жерде алдында where дегенді мысалға біз қарастырдық. Белгілі бір условия бойынша. Сондықтан біз былай жасап көрейік. Мысалға, мына жерде запистерді егер country деп тұр, сол Францияға, жарайды, Германияға тең болатын, жарайды, Франция деп жазайық. Немесе кез келген бір елді таңдаймыз, соған тең болатын болса, соларды ғана жояды. Ол үшін біз жазайық, delete where country жазайық. Егер country айталық Германияға тең болатын болса, онда біз барлығын жоямыз. Бұл команда айтады. Тәк қара, мына жерде customers деген бар, сол жерден бүкіл жазбаны жою керек, егер мына country Германия дегенге тең болатын болса деп айтады, сондай бұйрық береді. Іске қосамыз, орындаймыз және бізде міне 11-і жойылды. Customers'ты қарайтын болсақ, міне 91 запистен бізде 80-і ғана қалды, 11-ін жойып жіберді. Мына жерде көріп тұрғанымыздай Германия деген атымен жоқ. Қосымша біз басқасын да жазсақ болады. Не только country, мысалға айталық, егер city мысалға осыған тең болса. Немесе бүйтіп жазайық. Мына postal код 10-10 дегеннен жоғары болатын болса, айталық 10-10-нан postal код тең болатын болса, мысалға 10-10 дегеннен жоғары болатын болса, барлығын жой, яғни мынаған қарайды, мынадан төмендерін жоймайды, мынадан жоғарыларының барлығын базадан жойып жібереді. Міне көріп тұрғанымыздай, енді run дегенді басамыз, міне 60 запис бізден жойылды. Базаны қарайтын болсақ, жаңағы 10-10-нан жоғары, міне 10-10-ның өзі тұры, және одан жоғарыларының біз барлығын жойып жібердік. Енді біз осындай, бұны біз басқа да мына жерде бөліктермен көрсек болады. Мысалға мына жерде orders деген бар, сол жерде айталық мысалға, егер тапсырыс айталық 1996 жылдың 7 айының 22-сінен бұрын жасалған болса, соның барлығын жойып жібер деген секілді. Немесе shipper ID осыған тең болса, немесе ол заказ өтіп кеткен болса, срогі деген секілді, сондай жоятын программа керек болған кезде осындай базаға SQL запростар жолданады.